Облыстық қоғамдық кеңестің кезекті отырысында инфрақұрылымды дамытудың 2015-2019 жылдарға арналған және нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру мәселесі талқыланды. Кеңес мүшелері мемлекет қаржысының тиімді пайдаланылуын, бағдарламаны жүзеге асыруда қандай қиындықтар бар екенін және оларды жою жолдарын сөз етті. Ең алдымен облыстық қоғамдық кеңес отырысында ұйымдастырушылық мәселелер шешілді. Көпшілікке қалалық қоғамдық кеңестің жаңадан тағайындалған төрағасы Бақытжан Нұрбаев таныстырылды. Дауыс беру арқылы қоғамдық кеңес мүшелігіне тағы 3 адам қабылданды. Отырыста талқыланған басты мәселе нұрлы жол инфрақұрылымды дамыту бағдарламасын жүзеге асыру болды. Ел әлеуетін арттыруға бағытталған бағдарлама көптеген түйткілдерді шешуге көмектесуде. Оның ең маңыздысы өңірдегі автомобиль жолдарын күрделі және орташа жөндеуден өткізу жұмыстары. «Қазавтожол» акционерлік қоғамының облыстық филиал директорының орынбасарының мәлімдеуінше, ағымдағы жылға жоспарланған түгелдей дерлік орындалған, бөлінген қаражат толығымен игерілген. Бүгінгі таңда жобамен қарастырылған жұмыстардың жартысынан астамы орындалып бітті. Негізгі жұмыстардың арасында атап айтсақ, келес жылдың қалатыны 73 шақырымнан 32 шақырымы келесі жылға қалады. Осы жоба аясында биылғы жылы 158 жаңа жұмыс орындары ашылды. Жұмыс кестеге сай қазір орындалуда. Жиында сапаны бақылау мен кепілдік міндеттемелері төңірегінде де көптеген сұрақтар қойылды. «Қазавтожол» акционерлік қоғамының облыстық филиалы өкілі жөндеу жұмыстарын сапалы орындау мақсатында оған үнемі мониторинг жүргізілетіндігін айтты. Мамандар облыстық жолдарды жаңғырту бойынша атқарылып жатқан іске тоқталып, алдағы жоспарларды мәлімдеді. 2017 жыл айтсақ, облыстық және аудандық маңызды бар жолдар қайта жаңғырту және жөндеуге барлығына 6,2 миллиард теңге бөлінген. Осы қаражатқа Бурылин-Ақсай-Жымпиты автожолында қайта жаңғырту жұмыстар жүргізілді. Чапай-Жаңақала-Сайхин автожолында 76, сосын Чапайдан 36 шақырымға дейін орташа жөндеу жұмыстар жүргізілді. Сосын ең бір маңызды жол бұл үлкен шаған переметный вечный 032 шақырым автожол күрделі жөндеу жұмыстар басталды биыл. Жөндеу жұмыстары 2017-2019 жылдар аяқтау жоспарланды. Айту керек, қазіргі таңда көшелерді жөндеуде ерекше маңызға ие, әсіресе облыс орталығында. Қоғамдық кеңес мүшелері осы жұмыстардың сапалы орындалуы тыңғылықты жоспарлаумен тікелей байланысты екенін айтады. Қажетті материалдар қыста дайындалса, жұмыс барысында ешқандай үзіліс болмайды, дейді олар. Гүлжаз Бадиялова, Рустем Ишанов, Елдар Аюпов, Қазақстан, Орал.